осы жасап жатқан экспериментіме көп адамдар олай жасауға болмайды. Қияр мен құлпынай бір алқапта, яғни бір теплицада өсіруге болмайды деп жатыр. Әлеуметтік желіде парақшаларыма жазған пікірлерді оқысам, сондай пікірлер жазып жатыр. Енді көрейік, бұл эксперимент негізі. Бұл жерде бір үлкен бір объемда бір өнім алу емес мақсат. Жай бір эксперимент жасап, алдағы уақыттарда бір өзімнің іште жоспарлап жүрген есептерім бар еді. Жоспарларым, яғни, соны бір сынақтан кішігірім өткізіп көріп отырмын. Әзірге жаман емес, мұны өздеріңіз көріп тұрғандай. Құлпынай жақсы өсіп жатыр. Мынау гүлдері де жақсы, түйіндері де үзіп тұрып байлап жатыр. Енді майда ірілігін алдағы уақыттарда көреміз. Қалай ірі бола ма, майда бола ма. Оның үстіне бұл жерде жаңа тозаңдандыратын арада жоқ. Соны енді алдағы уақыттарда байқап көреміз. Көрейік, әзірге Аллаға шүкір. Қиярда өсіп жатыр жағаласып. Онымен қоса астында құлпынайлар да өсіп жатыр.